Assalamu alaikum körermen, Eurasia birinci arnasında basta jañgalıktar studiyada Asaubek Aimbetov aldımen bugün köretindörüñizge kıskaça toktalayık. Әкесінен күнде таяқ жеп, денесінің сау жер қалмаған баланың мектебіндегілер сұмдық деректерді полицейлерге жайып салды. Ісіп тұр құлағы деген, бет аузының бәрі сырылған, мойны. Олын көгала қойдай етіп сабаған еркектің есі дұрыс па? Оқушының жыларман күйін жақындары қалай байқамаған. Шахтасында 100-ден астам адамның жаны қиылған ArcelorMittal'da жаңа инвестор. Қазақстан кәсіпкер кен орнына қанша ақша құюға дайын? Енді жер астындағы жұмыстың жағдайы оңала ма? Кеншілердің жалақысы не болмақ? Жігіттеріміз жас үлкен әйелдердің артынан жүгіріп жүр. Жастар тілінде милфа ғұмар атанған жігіттер өзімен қатарлас қара көздерге неге көз салмайды? Жас 40-қа таяған нәзік жандардың қандай құдіреті бар? Атшолы ArcelorMittal Теміртау компаниясы толықтай қазақстандық инвесторға өтті. Бұл туралы үкіметте өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлабаев мәлімдеді. Оның айтуынша, кәсіпорынды Allure компаниялар тобының негізін қалаушы 44 жастағы бизнесмен Андрей Лаврентьев иеленді. Ол Алматы қаласының тумасы, 286 миллион долларға саудаланған келісім шартта кеше қол қойылғаны белгілі болды. Компанияға бұрынғы Қармет атауы қайта берілді. Ал жаңа айесі ең алдымен өндірістік қауіпсіздікке қаржы құюды көздеп отыр. Кеншілер мен өзге де жұмысшылардың еңбекақысы сақталады, тіпті оны көтеру мәселесі де қаралады, деді министр. Еске салайын, қазан айында Костенко шахтасындағы апат кезінде 252 адам жер астында қалып қойған еді. Оның 206-сы құтқарылып, 46-сы көз жұмды. Қайғылы жағдайдан кейін мемлекет басшысы үкіметке Миттал мен инвестициялық әріптестікті тоқтатуды тапсырған болатын. Барлық міндеттемелер жаңа инвесторға берілді. Жалпы мәміле туралы бірінші айтқымыз келген нәрсе, екі активтің ArcelorMittal Теміртау және Ақтау құбыр зауытының құны 286 миллион долларды құрады. Бұл екі актив үшін ArcelorMittal Теміртау алған баға. Біз республикалық бюджеттен қаражат жұмсаған жоқпыз. Енді тұрғын үй салу саласындағы алаяқтықтың тамырына балта шабылады. Бұл жөнінде мамандар Қазақстан тұрғын үй компаниясы өткізген жиында мәлімдеді. Яғни бұрын түрлі компаниялар үлескерлердің қаржысын алғанымен үйді салып бітірмеген жағдайлар жиі болған. Салдарынан талай азамат не ақшасыз, не баспанасыз қалған. Негізі заң бойынша жұрттан қаражат жинау үшін мекемелер әкімдіктен рұқсат немесе Қазақстан тұрғын үй компаниясын кепілдеме алу керек. Енді құрылыс мекемелері бұл құжатты қазрейстер жүйесіне онлайн түрде қысқа уақытта ала алады. Бұл мердігерлер мен үлескерлер арасындағы келісімшарттың заңды екенін дәлелдейтін құрал екен. Құрылыс мекемелері кепілдемені бірнеше сағатта немесе әр кетсе 3 күнде алады. Сондай-ақ цифрландырудың арқасында түрлі заң бұзушылықтарға тосқауыл қойылады. Бұлар құрылыс компаниялары үшін тиімді тұстар. Жүйенің үлескерлерге де пайдасы бар. Егер компания дефолтқа ұшырап, үйді салып бітіре алмаған жағдайда біз кепіл болғандықтан үйді толықтай өзіміз салып аяқтаймыз. Өндірістік кәсіпорындар қауіпсіздікке емес, пайда табуға басымдық береді. Салдарынан ірі апаттар болады. Төтенше жағдайлар министрі Сырым Шәріпханов сенат төрінде осылай деп салада кемшіліктерді жіктеп берді. Айтуынша, құрылыс, тау-кен және мұнай-газ өнеркәсіптерінде жыл сайын 20-ға жуық қаралы жағдай тіркеледі. Өйткені технологиялық жабдықтар күн сайын тозып келеді. Техника жаңартылмайды. Бұл тұрғыда ол көбіне бақылау қызметі немқұрайлы жұмыс істеп кемшіліктерді жасыратынын айтты. Жүргізілетін профилактикалық жұмыстар шеңберінде кәсіби авариялық құтқару қызметтерінің позицияларын күшейту бөлігінде қолданыстағы заңнаманы сондай-ақ жеке құрамның штат санын есептеу нормативтерін жарақтандыру нормаларының қайта қарау бойынша жұмыс жүргізілетін болады. Ақтөбенің хостелдерінде бақылау күшейді. Төтеншеліктер жалға берілетін жатын орындарды түгел аралап, тынбай тексеру жүргізіп жатыр екен. Алматыда хостелдік апаттан соң қолға алынған сақтық шарасының нәтижесі қандай? Қаралы жайт қайталанбасына кім кепіл? Ақпайын Сұлтанмұратов айтып берсін. Ақтөбеде арнайы рұқсаты бар, ресми тіркелген 14 хостел бар. Жатақхана деп аталатын республикалық алдын алу шарасы кезінде төтенше жағдайлар департаменті оның барлығын қарап шықтықтен. Талап бойынша аумағы 1000 шаршы метрге жетпейтін нысандарға мамандар тексеру жүргізе алмаймыз деп отыр. Эвакуациялық шығу есіктеріне және де алғашқы өрт сөндіру құралдарының болуына көңіл бөлеміз. Сонымен қатар мына тоқ көздерінің талапқа сай болуын талап етеміз. Одан бөлек өздеріңізге мәлім, біздер бұл объектілерді тексеру жұмыстары жүргізбейміз, тек қана профилактикалық жұмыс жүргізгеннен кейін
Бирок та азамат коргоо заңынын 16-18 баптарына сәйкес әр үйүн башчысы өзүнүн өрт каупсуздугун сактоого міндетті. Жұмыс істегені 1 жыл болып қалған бұл хостел 30 адамға лайықтап салынған. Қожайыны отбасымен өзі де осында тұрады екен. Бірінші қабатта әйелдерге арналған кереуеттер орналасқан, ал екінші қабатта ерлердің бөлмесі және капсула орындар бар. Келген қонақ бір тәулікке түнеп шыққан үшін 2,5 мың теңге төлеуі тиіс. Біз перегар мен спиртной ішкен адамдар вообще кіргізбейміз. Сосын курение категорически запрещено. Қауіпсіздігі жағынан енді қатты қарап отырмыз, потому что біріншіден тоқ жағын специалистер жалдадық, тоқты өткізген кезде. Сосын пожарная безопасность сигнализацияны қондырдық та, сондықтан специалист шақырдық. Рейд кезінде мамандар эвакуациялық шығу есіктерінің дұрыс орналасу, өрт сөндіру құралдарының жеткілікті және өрт дабылы дұрыс жұмыс істеп тұр ма жоқ па осыған басты назар аударды. Өйткені бұған дейін өткізілген алдын алу шаралары кезінде дәл осы жағынан кемшіліктер болған. Жыл басынан бері облыста 490 өрт оқиғасы тіркеліп, апаттан 10 адам қайтыс болған. Ақбай Сұлтанмұрат, Марат Ақажанов, Еуразия 1-ші арнасы, Ақтөбеден. Қашқан қуып жетіп тырп еткізбей жатыр. Тараздық тәртіп сақшылары электромобильге ауысқаннан бері қарқынды жұмыс істеп жатыр екен. Оған септігін тигізіп жатқан тоқпен жүретін көлік көрінеді. Себебі қаланың полицейлері бір түннің ішінде екі мас жүргізушіні үні шықпай жүйтке жөнелетін көлікпен қуып жүріп тоқтатып сазайларын танытыпты. Сонда оқиғаның бірі 4-90 күні болған. Қымбат шетелдік көлік тізген деген жүгенсіз жүргізуші жол ережесін бұзып, вагондылардың тоқтатқан елемей қаша жөнелген. Бірақ ұзаққа бармай ұсталып қалыпты. Екінші жағдайда да көлікті масаң күйде басқарған жүргізуші қолға түсті. Оның бірі 15 тәулікке қамауға алынса, екіншісі 18 тәулікке отырып шығады. Сонымен қатар қос жүргізуші 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылған. Қылмыстарды дер кезінде анықтау, ұстауға тоқпен жүретін көліктердің пайдасы жақсы тиіп жатыр, деді тәртіп сақшылары. Қыс қаһарына мініп аяз күшейді. Елордада сынап бағанасы 20-дан асқанмен суықтық 30 градус болып сезілуде. Осыған байланысты Астана қаласында 1 мен 9-шы сынып оқушылары қашықтықтан оқу форматына ауыстырылған. Сондай қаладан шығатын республикалық маңызы бар барлық жолда автобустар мен жүк көліктерінің қозғалысына тыйым салынды. Төтенше жағдай мамандары көліктер дизельмен жүретін азаматтарды алыс жолға шықпауға шақырды. Кешеден бері автокөлік жүргізушілерге ескерту жіберілді, дабылды. Бұл дизельді түрді автокөліктерге, қоғамдық автокөліктерге шектеу қойылды. Қатты аяздан Көкшетау қаласы мен Ақмола облысының бірнеше елді мекенінде мектеп оқушылары түгел онлайн форматқа көшкен. Сонымен қатар Степногорск қаласында жылу құбыры жарылып, көпқабатты үйлердегі жандар суықтан бір сөңгі ақты. Таңға дейін 6 бірлік техника мен 15 маман жұмылдырылып, тынбай еңбек еткен. Қазір жөндеу жұмыстары аяқталыпты. Бұзылған жерлер жөнделді. Дәнекерлер жұмыстары аяқталып, жүйеге су беріліп жатыр. Синоптиктердің айтуынша, алдағы 3 тәулікте аяз күшейеді. Республиканың басым бөлігінде жауын шашынсыз қара суық болатын көрінеді. Дала еліміздің шығысы мен оңтүстік бөлігінде қар жауады екен. Ауа температурасы түнде солтүстік батыста 20-37 градус аязға дейін, солтүстікте 30-38, республиканың қиыр солтүстігінде 40-46 градус аязға дейін, орталықта және шығыста 25-35 градус аязға дейін төмендеуі күтіледі. Республика бойынша жел күшейіп, оңтүстік облыстарда тұман болжанады. Қытайдан көрші елдерге тағы бір вирус тарап жатыр. Ресейлік мамандардың сөзінше микроплазмалық инфекция жұқтырған азаматтар Мәскеу мен Санкт-Петербургте кездеседі. Бұл ауруға шалдыққандар ұзақ уақыт бойы жөтеліп, кеуде ауырады және өкпесі қабынады екен. Науқастар қазір ауруханада ем-дом қабылдап жатыр. Алайда аталған вирус өзгелерге өте тез жұғып жатқан көрінеді. Әсіресе балалар мен жасөспірімдерге аса қауіпті, дейді дәрігерлер. Тіпті өлім жітімге әкеп соғу уақыты емалы. Сондықтан уақыт созып асқындырмай, мамандарға қаралу керек екен. Түркістанда 4 жасар баланың өлімінен кейін өңірдегі барлық кәріз құдықтарын полиция өкілдері тексеріп жатыр. Десе де бұл жұмыс құқық қорғау органының құзыретіне кірмесе де тәртіп сақшылары осындай шешім қабылдапты. Себебі ашық шашып жатқан люктерден қауіп көп. Вагондылар өз аймағында орналасқан үйлердің кәріз құдығында мұқият тексеріп, қақпағы бар жоғын анықтауға кірісті. Талапқа сай болмаса үй иесіне ескерту жасалады. Ал көше бойында кәріз жүйесіне қатысты ақпаратты әкімдікке жолдайды. Сондай-ақ рейд кезінде темір қабылдайтын орындардың иелеріне де ескерту жасалды. Яғни ұрланған қақпақтарды сатып алғандар қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Бұған дейін де мынау темір қабылдайтын азаматтарымызға күнделікті бізде участок инспекторларымыздың
ескерту жумыстары жүргүзүлөт. Өткөн өздөрүнүн акимчилик аумактарында темир кабылдайтын орундар бар. Соларга ескерту жумыстары жүргүзүлүп, жоопкерчиликке тартылатын эскертилип жатыр. Карыз кудуктарын какпактарын өткөзгөн азаматтарыбызга, яны Казакстан Республикасынын кылмыштык кодексинин 188 бабынын 1-чи бөлүгү менен жоопкерчиликке тартылады. Сону урлук заты экенин биле отуруп кабылдап алган азаматка кылмыштык кодексинин 196 бабы менен жоопкерчилик каралган. Сабақ оқымаған үшін сабаған. Алматы облысында 8 жастағы баланың туған әкесінен оңбай таяқ жеген анықталды. Шелек ауылында болған сұмдық жайтта шуға бүлдіршінің ұстазы себепкер болыпты. Үшінші сынып оқушысы мектепке басы жарылып, денесі көгеріп, сүйретіліп келген көрінеді. Әрі қарай не болған куәгерлермен тілдескен тілшіміз тарқатсын. Айнур Әмірова бұл мектепте 8 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Бүгін де әдеттегідей сабақ өткізіп жүр. Бірақ жүрегі 3 күннен бері тынышталар емес. О бастан қалам ұстап үйретіп, әріп танытқан оқушысының туған әкесінен озбырлық көргенін аяқ асты білген. Айтуынша шәкірт білім шаңырағына көгала қойдай болып келіпті. Ісіп тұр құлағы деген. Бет аузын бәрі сырылған, мойны. Одан кейін арқасында енді жарақаттарды көрдім. Енді шыны керек өзім жүрегім ауырып кетті. Не жағдай болды азамат сенде? Менен ештеңке жасырма. Не болды? Айта қойшы деп едім. Бала маған ақырын айтты. Әкем ұрды деді. Қалай ұрды деп едім? Мені деген не шыбықпен ұрды деді. Мектеп ұжымы бірден дабыл қағып, жедел жәрдем мен полицияға хабар берген. Сөйтсе 8 жасар баланың басы жарылып, ерні жырылып, миы да шайқалған екен. Анасымен бірге аудандық ауруханаға жеткізілген. Миы шайқалған, дене дене жарақаттары. Басында, арқасында және үстін келінде. Анализін алдық, рентген, жаңағы басына рентген жасадық. Мамандар көрді, невропатолог, педиатр. Түскен мен кезінде қазіргі жағдайы жақсы, емін алып жатыр. Сынып жетекшісі соңғы кездері баланың сабағын нашарлап, мінез құлқы өзгергенін айтып отыр. Оқиғадан апта бұрын ата-анасын шақыртып, ескерту де жасаған екен. Қатарластарын қылқындырып, үйде көрген зәбірді қайталағанын енді түсініпті. Ал әкесі болса жалдамалы жұмысшы көрінеді. Туыстары ұлы оқымаған соң ұрды деп шаң жуытпады. Әйелін сабап, қырған пышақ болып, ондай жағдайды мен көрген емеспін семьясынан. Өзімен өз жұмысын дұрыстап атқарып, бала шағасын бағып жүрген әке ғой. Баласының кішкене сабақ оқпай анау мынау қып неғанына байланысты әке жаңағы залға бұлығып, шыдамы таусылып жаңағыдай баласын ұрып қойған. Өкініп тұр ғой енді мынандай жағдайға апарып. Ол да ойламаған ғой, мындай болады. Ауруханада жатқан ана камераға сұхбат беруден бас тартты, бірақ жалғыз баласына жұдырық сілтеген күйеуін қорғаштап отыр. Төмпештесе өз перзенті дегенде ешқандай арыз жазбайтынын, татуласатынын аудио арқылы жеткізді. Мен телевизияға арызым жоқ, мен күйеуіме арыз түсірмей бірге қосыламын. Дегенмен олының миына сабақ кірмейді деп миын шайқаған азаматтың жазадан жалтармайтыны анық. Шілдеден бері тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты жаңа заңға сәйкес қылмыстық іс жәбірленуші тараптың шағымынсыз-ақ қозғалады. Сондықтан күдікті қамауға алынған. Аталған дерек бойынша қылмыстық іс Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 120 бабының 2-ші бөлігі бойынша Еңбекшіқазақ ауданының полиция басқармасында тіркелді. Қазіргі уақытта істің мән-жайы жан-жақты толық және объективті зерттеуді қамтамасыз етуге бағытталған барлық қажетті жүргізу әрекеттері жүргізілуде. Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодексінің 201-ші бабының ережелеріне сәйкес өзге ақпарат жария етуге жатпайды. Дәрігерлер баланы 4 күннен кейін үйіне шығармақшы. Ол енді ұзақ уақыт мамандардың бақылауында болмақ. Өйткені әкем асқар тауым деп мақтанудың орнына жасқанып өскен жеткіншекке психологтардың көмегі керек. Айзада Оразалы, Сағындық Нарықов, Еуразия 1-ші арнасы, Алматы облысынан. Қоғамда заң үстемдігі берік орнығып, сот төрелігі әділ атқарылуы қажет. Президент жолдауында айтылған бұл пікірге Ермек Марқабаевтың туыстары да үміт артып отыр. Қорғаушысы қылмыстық істе орын алған кемшіліктер сот барысында ескерілсе дейді. Қылмыстық іспен толығымен танысып шыққан қорғаушы кем кетігі шаршетектен екенін айтты. Бір құжат екіншісіне қайшы көрінеді. Тіпті Алматыдағы сот сараптама орталығынан алынған сараптама нәтижесін тергеушінің 28 минутта Қаскелең қаласына жеткізгеніне таңданыс білдірді. Сотталушының Қырғызстаннан келген туыстары сот әділ шешім шығарады деген сенімде. Самый грубый нарушение іске қатысы жоқ, телефонын тартып алған, машинасын тартып алған, машинаның ішінде 5 миллион теңгедей ақшалай зат болған, жеке қолданатын заттары болған, үстіне киетін сыртқы киімі болған, очкиі болған, көзілдірік очкиі. Солар қазіргі таңда қай жерде орналасқаны белгісіз.
Естеріңізге сала кетсек, Ермек Марқабаев осы жылдың маусым айында Алтын Орда базарының маңында ұсталған болатын. Оған есірткі, психотроптық заттар мен сол тектестермен өткізу мақсатында заңсыз жұмыс істеді деген айып тағылуда. Алайда қорғаушысы оның қалтасына есірткіні әдейі салған видео қолымызда бар деп отыр. Төрт баланың әкесі осы уақытқа дейін есірткімен әуестенбеген, сондықтан оған жала жабылып отыр деп есептейді. Жігіттеріміз 40 жасқа таяған қыз-келіншектердің артынан қалмай жүр. Жастар арасында милф ағымы атанған ерлер бұл атақпен мақтанатын сыңайлы. Қатарластарын көзіне делмейтін жастар жас үлкен әйелдерге жармасса жасы кіші қыздарды кім алады? 30-дан асқан бұрымдылардың қандай құдіреті бар? Басы бос әріптесім Алдияр Айтбаев тақырыпты зерттеп көрді. Кім не десе о десін мейлі оларға. Жұлдызды әлемде жасқа қарамай жүректері табысқан жұптар жетерлік. Сөздері жарасып жайдарманда жолыққан Мереке мен Әрсен. Өзінен 12 жасқа кіші Райымға жақындығына ұл сыйлаған Ерке Есмахан да сол тізімде. Жарасымды жұптардың айтары бір. Тебе пишут молодые парни. Пишут. Что пишут? Хочу быть твоя Райма. Сағат басынды сылқымдарға көз салып артынан қалмай жүрген 20-дағы жігіттерге не дерсіз? Сұлу көрсе жасқа да қарамайтын жастардың сырын сексолог маманы ашты. Жас жігіттерді үлкен әйелдер ерекше жылтады екен. Олар үлкен әйелден біріншіден нені күтеді? Қамқорлықты күтеді. Себебі ол әйелдер тұлға ретінде дамыған. Сексолог ретінде айтатын бір момент бар. Үлкен әйелдерге қызығушылық қай жерде туады? Жыныстық қатынас кезінде сонда әйелдер уже опытный сияқты көрінеді. То есть олар өздерін еркін ұстайды, еркін ашыла алады деген сияқты ләззат ала алады. Сол сияқты демек ол ер адамды сонда әйелмен күшті бір ләззатқа жетеді деген ой бар. Осы ретте тепсе темір үзер ел жастарының пікіріне құлақ түрейік. Бұл үшін мен махаббат шары, кім біледі енді. Енді оның бірден бір себебі енді ақыл тоқтатқандық шығар. Оның үстіне ол қыздар жас көрінеді де енді. Махаббат жылы қарамай ма? Қарамайды. Мен 60-қа толам, Құда қаласа 2-3 жылда. Оны жамжақ қызғанша көрсек, бізде жас алып шыға келеміз. Мамандардың айтуынша жұптардың арасы 5 жастан аспауы тиіс. Қыздың немесе жігіттің үлкен болғаны маңызды емес. Маңыздысы бір кезеңнің адамдары болған жөн. Себебі жастық шағы, балалық шағы бір уақытта өткен адамдар бірін-бірі жақсы түсінеді. Бүгінде қазақтың жігіттері өздерін райым сезініп, өз еркелерін іздеп жүр. Бірақ не дегенмен жүрекке әмір жүрмейді. Алдияр Айтбаев, Әли Мұхтаров, Еуразия бірінші арнасы. Құранды өртегендер 2 жылға сотталады. Дания парламенті осындай заң қабылдады. Яғни Құран, Інжіл тәрізді қасиетті кітаптарды отқа жағып, не жыртып, дін ұстанушылардың сенімін қорлағандар қатаң жазаға тартылады. Естеріңізге салайын, бұрын Еуропада теретентектер әбден тайраңдап кеткен еді. Мұсылман мемлекеттерінің наразылығынан кейін Дания жаңағы айтқанымыздай шешім қабылдады. Ал Қазақстан президенті бұл мәселеге қатысты ұстанымын Біріккен Ұлттар ұйымы мінберінде қадап айтқан еді. Жуырда қасиетті кітаптарға құрметсіздік таныту актілері болды. Біз осы жағдайға алаңдаушылық білдіреміз. Исламға және басқа да діндерге қатысты жасалған мұндай тағылық әрекеттерден еркіндіктің, сөз бостандығының және демократияның нышаны да білінбейді. Құран секілді қасиетті кітаптардың бәрі вандализмнен құқықтық тұрғыда қорғалуға тиіс. Францияның халықаралық геосаясатқа арналған әлемдік басылымдарының бірінде мемлекеттік кеңесші Ерлан Қариннің мақаласы жарық көрді. Атауы Қазақстанның жасампаз күн тәртібі деп аталады. Мазмұны былтыр мен биылғы жылдардағы ел экономикасындағы елеулі өзгерістер мен жеткен жетістіктері туралы. Сондай-ақ мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың саясаттағы негізгі реформаларына тоқталған. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанды түбегейлі жаңғыртуды көздейтін бағытта мүлтіксіз жүргізіп келеді. 2023 жылда ерекше болды. Және ол Қазақстан үшін реформалар аясында өтіп барады. Әр реформа жаңа бастама бірін-бірі толықтыратын жүйелі сипатқа ие. Бұл диалог және ымыра арқылы билік пен қоғамның өзара іс-қимылының жаңа моделін қалыптастырады. Ерлан Қарин, Қазақстан Республикасының мемлекеттік кеңесшісі.
Жағымды жаңалық, қазақстандық спортшы Елдар Шекербек ашық суда жүзуден әлем чемпионы атанды. Отандасымыз Ocean Man 2023 эстафеталық сайысында өнер көрсетті. Байрақты бәсеке Таиландтың Пхукет аралындағы Андаман теңізінде өтті. Оған әлемнің 90 елінен 2000-ға жуық адам қатысқан. Жеңімпазды Алматы әуежайынан достары мен ет жақындары салтанатты түрде қарсы алды. Мені әуежайдан күтіп алған барлық жандарға үлкен рахмет. Бұл тек менің ғана емес, бүкіл Қазақстанның жеңісі. Чемпион атануыма ата-анам мен жақындарымның, бапкерімнің үлесі зор. Бұл сайыстың менің өмірімде алар орны ерекше. Жеңіске жету оңай болған жоқ, оған әлемнің мықты спортшылары қатысып өнер көрсетті. Мен мойнымдағы үлкен жауапкершілікті сезіндім. Маған сенген бас адамға алғысым шексіз. Елдар Шекербек спорттың осы түрімен 15 жасынан бастап кәсіби түрде айналысады. Ол соған дейін түрлі жарыстарға қатысып бірнеше рет жүлдегер атанды. Сонда ел намысын қорғаған тағы бір отандасымыз Салтанат Шодорова да жеңімпаздар қатарынан көрінді. Спортшы 15-20 жас аралығындағы спринт бағдарламасы бойынша 1,5 шақырым қашықтықты екінші болып еңсеріп күміс жүлдеге ие болды. Кімдердің кредиті кешірілуі мүмкін? Елімізде қаржы ұйымдарына қарызы бар жандар үшін тағы бір бастама қарастырылып жатыр. Мұның бәрін ертең айна бағдарламасында айтамыз. Тағы бір кредиттік амнистия. Елдің несиесі кешірілуі мүмкін. Каждым банком и микрофинансовой организацией и коллекторское агентство мы заключили индивидуальные планы. То есть мы определили список конкретных заемщиков. Агенттіктің бекіткен тізіміне кімдер кірді? Эротика, секс, алкоголь, темекі, боғауыз. Режиссерден ұят, актердан ар кетті. Шығараны қылшымды. Қайрат берейін. Кинотеатрлар жарыса көрсетіп жатқан қазіргі киноларды кім қадағалай? Сенбінің кеші сағат 18:30. Айнаға қарайтын емес, айнаны қарайтын уақыт. Атырауда су тапшылығы 30%-ға дейін артуы мүмкін. Себебі өңірге жақын орналасқан Каспий теңізі жылдан жылға тартылып барады. Бұл туралы өңір басшысы Серік Шапкенов баспасөз брифингінде мәлімдеді. Облыс әкімінің айтуынша, теңіздің жайық өзеніне құятын сағасы 45-50 сантиметрге дейін төмендеп кеткен. Ал бұл кемелер мен қайықтардың жүріп тұруына қиындық тудыруда. Су деңгейінің азаюы балықтың келуіне де зиян тигізіп отыр. Сол себепті өзеннің түбін тереңдету және сағаларын тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біз негізінен осы қиғашпен жайықтың сағаларын тазарту жұмыстарын жүргізіп отыр. Бұл жерде көбі былай бір түсінеді, жайық деген бір жайық, соны сағасын өзі қанша жыл тазартып отыр. Жайықтың өзі, мысалға, Каспийге құятын жерде бір 6 тарауға бөлінеді, мысалға. Сол сияқты ол тараулардың барлығын ашу арқылы біз осы Каспий теңізінен балықтың, мысалға, жайыққа кіруінен және сол жерде өзінің уылдырығын шашуға, мысалға, мүмкіндіктер береміз. Сондай өңірде су тапшылығын азайту үшін сүзгі станциялар салынуда. Ол тәулігіне 5000 куб текше метр көлемінде лас суды тазартуға мүмкіндік береді. Осылайша тіршілік көзін қайта пайдалануға мүмкіндік болмақ. Бұдан бөлек қарашаның бас ауруына айналған Атырау-Астрахан бағытындағы тасжолдың 252 шақырымы жөнделген. Бұл жұмыстар келер жылы толық аяқталады деп жоспарланып отыр. Жергілікті тұрғындарды өңірдің экологиялық ахуалы алаңдатып отыр. Қазір облыста 2 булану алаңы, тұрмыстық қоқыс полигоны мен мұнай өңдеу зауыты жұмыс істеп тұр. Одан шыққан күлімсі иістен табиғат ластанып, тұрғындар түрлі ауруға душар болуда. Облыс әкімі бұл проблеманың да шешілу жолы қарастырылып жатқанын жеткізді. Болашақ бағдарламасына 30 жыл әлемнің жетекші университеттерінен білім алған түлектер бүгін елордада бас қосып жеткен жетістіктерімен бөлісті. Бүгінде 15 мыңнан астам түлек ғылым мен түрлі кәсіпте қызмет етіп, ел экономикасына сүбелі үлес қосуда. Жиында президент Қасым Жомарт Тоқаевтың құттықтау хатын премьер-министрдің орынбасары жеткізді. Баршаңызды болашақ халықаралық стипендиясының белгіленгеніне 30 жыл толуымен құттықтаймын. Бұл Қазақстанның әр түкпіріндегі дарынды жастарға жол ашқан теңдессіз бағдарламаларының мерейлі белгісі. Баршаңызға бақ, береке, толағай табыс тілеймін. Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Болашақ бағдарламасы аясындағы 500 ғалым жобасында алғашқы түлектері елге келіп қызметке кірісіп кетті. Солардың бірі Сезім Мұстапаева Америкада тағылымдамадан өтіп ғылыми жобасын сәтті қорғады. Енді біз болашақта әлі үлкен жаңалықтар ашамыз деп ойлап жатырмыз. Болашақта NASA-ны білесіздер, соның жобасының бір бөлігі болсақ деп жатырмыз. Сонымен қазір ақш ғалымдарының арасында тығыз байланыс жұмыстар жүргізіліп жатыр.
Быйыл елімізге келген туристер саны 37%-ға көбейген. Бұл былтырғымен салыстырғанда 225 мың адамға көп. Спорт және туризм министрлігі осындай ақпаратпен бөлісті. Яғни 9 айда 834 мыңнан астам адам елімізге саяхаттап келіпті. Шетелдік қонақтар тұмса табиғатты, мәдени мұрамыз бен қонақжайлылығымызды көруге құштар екен. Ал жыл соңына дейін туристер саны 1,4 миллионға жетеді деп күтіліп отыр. Сондай-ақ ішкі туризм бағытында да ауыз толтырып айтатын көрсеткіштерге қол жеткізілген. Алдыңғы жылдармен салыстырғанда быйыл 553 мыңға артып 5,4 миллион адамға жеткен. Пандемия кезінде тұралап қалған туризм бағыты енді еңсесін тіктеп жатқандай. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Әрі қарай эфирде көреміз, ток-шоу жалғастырады. Амандықта жүздескенше.